Армысыздар, қызын үкінің балапанындай аялап, ерекше сыйлап, төрне шығарған, бетінен қақпай өсірген дана қазақ халқы. Алматы телеарнасында Тұмарым ток-шоуы. Сәлеметсіздер ме? Қыз баланың тәрбиесі атанаға үлкен сын. Сол себепті де қыз баланы біздің ата-бабаларымыз қызға қырғы үйден тыйым деп ерекше тәрбиелеген. Қылықты аруларымыздың, бұрымды бой жеткендеріміздің бүгінгі қоғамдағы бейнесі қандай? Ақбосаға аттамай оң жақта отырып, бала тауып жатқандар неге көп? Бұл сауалдардың жауабын бүгінгі бағдарлама барысында талқылайтын боламыз. Сәуле ханым, қыз күнінде бәр жақсы жаманынынынынын қайдан шығады? Жаманынынынын немене? Ибалы келін, ибалы қыздан шығады. Ал енді жаман келін, жаман жігіттерден, жаман күйеуден шығады деп ойлаймын. Ал керек болса, ал инабатты ибалы қыздар сонда ауылдан іздеуіміз керек пе? Енді қаймағы бұзылмаған қазақы тәрбие ауылда ғой қуаныш. Бірақ мен сіздің сөзіңізден келіспеседім. Неге? Себебі оң жақтағы отырып қалған қыз көбінесе қазір ауылда көп. Жүкті болып қалған қыз мысалы, некесіз ол да көп. Жаңағы балаларын көрінген жерге тастап кететін қыздар да көбінесе ауылдан шығып жатыр. Осы мәселе мені алаңдатады. Сонда заманның ағымы мен қалауынша өмір сүріп жүрген қаланың қыздары жақсы да, ауылдың қыздары жаман ба сіздіңше? Осы ойландырады. Студия қонақтарымен танысып болыңыздар. Қоғам қайраткері Асылы Осман. Бір құрмет көрсетіп қойыңыздар шапамызға. Әнші Қазақстанның еңбек сіңірген артисі Бағдат Сәмиденова. Және де ақын ағамыз Дәулетбек Байтұрсынұлы. Қош келдіңіз аға. Ал құрметті қонақтар, мына ауылдың қызы мен қаланың қызын мүлде салыстыруға болмайды деп жатады кейбіреулер. Мысалы, ауылдың қызы ол биязы, инабатты, үлкеннің алдынан кесіп өтпейтін, мінезін, бар мінезін ішінде сақтай білетін, сабырлы келеді дейді. Осы сөзбен қосыласыздар ма? Ал қаланың қыздары кейде дөрекі, айтатын ойын айтып тастайды, үлкеннің алдынан кесіп өте береді дейді. Енді осы таңда осы сөздердің растығы қаншалықты? Мен еш уақытта қаланыңкі болмаса, ауылдыкі осындай деп бөліп жармас едім. Егер шынайы сол қызға ата-анасы, әсіресе анасы ұлттық тәрбие беретін болса, қазақтың өзінің ата-бабасынан келе жатқан әдет-ғұрпы салтыменен сақтаса, міне сонда ауыл болсын, қала болсын, солғыз инабатты, ибалы, тәлімді, тәрбиелі болады. Қазақ негізі қызын арға, ұлын нарға балаған. Дұрыс. Ол ары, егер қызының өзі арлы болса, 40 үйден тиіп жаңа Сәуле айтқан кезде, ол сен 40 үйге барма деген мағына емес, бетің менен кетпе, қайда болса сонда жүрме деген мағынада. Яғни ол ұлттың өзінің бойындағы ата-бабасынан келе жатқан әдеті, ғұрпы, салты. Сол әдеті менен, ғұрпы менен, салты менен жүрсе, онда ол қыз ауылда болсын, о үйде, қалада болсын, далада болсын, өзінің бойында инабаттылығын да, кісілігін де, ата-бабасынан келе жатқан әдетін де, ғұрпын да сақтайды. Ол тәрбиеге, ол ұлттық тәрбие. Мен кезінде мақалада жазғам. Білім әлемдік болу керек, тәрбие ұлттық болу керек. Ұлттың өзінің бойындағы адами асыл қасиетімен тәрбиелей білу керек. Барлығы айланып келгенде тәрбиеге байланысты. Дұрыс айтасыз, Асыл апай. Біздің қазіргі жағдайдағы қыздарымыздың кішкене бетімен кеткені олардың ортасына байланысты. Ортаға байланысты. Дұрыс. Жалпы Макаренконың айтқанда бар ғой, адамды адам ететін орта. Ал енді егер сол ортада біздің өзіміздің аналарымыз қызына жақсылап тәрбие берсе, қызға тән тәрбие де болатын болса, ондай қыз онда ешқайда кетпейді. Рахмет. Апамыз нақты айтты. Сіз де қосасыз ба? Мен қосыламын. Себебі ауылда да инабатты, кәдімгі әдемі қыздар бар деп отырсыздар ғой жаңа. Қалада да бар, неге жоқ?
қаланың қыздарының бәрі қағынып көтті деп айта алмаймын. Ол әкешесіне, өскен ортасына, жаңа өздерің айтқандай, тәрбиесіне көп байланысты. Мен мысалы осы мектепте жүргенде артынан қалмайтынмын. Ол қандай ортада жүр, қай жерде жүр. Тіпті дискотекаға барса да сыртынан барып қарап, аңылып жүрген кездерім болды. Себеп қандай жерде жүр ол? Мен алдап кеткен жоқ па ол? Мен алдамайтынын білем, бірақ дегенмен мен бәрібір тексеріп жүрем. Тіпті университетке оқуға түскеннің өзінде мен соның артынан барғанымда қызым ренжіп, мен енді үлкенмін ғой, мен неге сен мен тексере бересің дегенде жоқ, мен тексеремін. Мен мұғалімдерден анда-санда сұраймын, тәртібі қалай болып жүр? Бөтен қыздарға ілесіп жүрген жоқ па? Сонда бір күн айтты, мына бір қыз ұнамайды онша, сол қызға қызыңыз ілесіп жүр деді. Ол темек тартатын қыз екен. Содан кейін үйге келіп алып, отырғызып алып, қалай, мынаған қыз ол, қандай қыз? Оның әке шешесі кім? Соның бәрін сұрай бастадым ғой. Сонда қызым айқай салатын, бізді осылай артымыздан алайды. Ешкімнің әке шешесі университетте аңылмайды дейді да. Жоқ, мен аңылайым. Ертең күні жаманаты маған келеді. Мен тәрбиелеп отырмын сені, айтады. Сондықтан әрбір ата-ана қыздарын, әсіресе қыз балаға 40 үйден тыю деп бекер айтылмаған енді. Көп нәрсеге әдемі қылықтарымен көріну керек қыздар. Көшеде жүріп айқайлап сөйлеу, айқайлап қарқылдап күлу. Мысалы өзіміз сөйтіп өстік. Ұят емес па анау көшеде тұрып алып айқайлап күлгенің? Болмаса бір жаңа кесіп өтпеу дегеннің өзінен енді үлкен кісі келе жатса, күте тұрса ешнәрсесі кетпейді. Алғысын алады ғой қайта. Ой айналайын, жасың ұзақ болсын деп жатады. Мысалы ол биязықтан ешқандай не көрмейді. Рахмет апай. Дәулет аға. Мен қала ауыл деп бөлмес едім. Енді ауылда ұлттық сипатымыз, ұлттық қасиетіміздің басымдылығы бәріміз білеміз. Жаңағы жаман әдеттерге, жаман мінез құлықтарға қарсылық немесе бір иммунитет дейміз ғой. Бұл қарсылық негізі ауылда күшті болады. Енді қала жақта жан жақтан тоғыз жолдың торабы тоғысқандықтан жаңа вирус немесе тез тарайды дейсіз ғой. Жұғымды аурулар сияқты кейбір жаман әдет тез тарауы мүмкін. Жұқпалы аурулар тез тарауы мүмкін да, қалада тез ұшырап қалады. Жаңдай әртүрлі жағдайларға тез ұшырап қалуы мүмкін. Оның себептері көп. Мен енді бір жақсы адамды көрсем де, бірінші оның әке шешесін ойлап тұрамын. Бір жаман мінезді жігітті немесе жаман мінез құлықтағы қызды көріп қалсам да, әке шешесін ойлаймын. Мен өзімнің табиғатым, мен ұрпақты кінәламаймын еш уақытта. Жаңағыдай жайсыз жағдайды көргенде, әттең осының әке шешесі қайырдан қателесті екен деп өкініш білдіремін. Менің бағам сол. Рахмет, Дәулетбек аға. Қыз бала тәрбиесі ол ұлттың тәрбиесі, ұрпақтың тәрбиесі екені белгілі. Қара көздеріміздің иманды, ақылды, парасатты, әдепті әрі қарапайым болып өсуі барша қазақ жұртына жүктелген міндет. Қызға 40 үйден тыйым деген дана сөз бар. Сонау ерте заманнан келе жатқан бұл тыйымдар қазіргі таңда сақталып жатыр ма? Өкінішке орай барлық жағдайда емес. Соңғы кездері бостандық деп тіпті босаңсып кететін қазақ аруларын жиі кездестірудеміз. Қазіргі таңда балалар не үшін мейір ақибетсіз, сонда бір мейірімсіз өсіп жатыр? Өйткені ол мейірімді перзент өзінің ата-анасын көрмеді. Ал егер анадан қыз сонда бір мейір махаббат көргенде еді, өзінің аялап қызын тәрбиелегенде еді, сол қыз өзінің кейінгі қызын керемет тәрбиелейтін еді. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын өзінің хадисінде, кімде кімнің үш қызы болса, оған жақсы тәлім тәрбие беріп, жақсы отбасына күйеуге берсе, ол атана жәннатқа кіреді деді. Осыған қарап дініміздегі қыз тәрбиесінің аса маңыздылығын аңғаруға болады. Бұл жердегі ой дінін берік ұстанатын, салт-дәстүрді құрметтеп, бойына көркем мінезбен ізгі қасиеттерді қондырған, жүрегінде иманы мен басында салиқалығы бар қызды тәрбиелеу жайында болып тұр. Біреудің отбасын қарап тану үшін оның өсіп жатқан үйіндегі қызға қарап баға беретін болған. Оның қызын алу үшін оның ата-анасына қарап баға беретін болған. Бұл қыздың өсуі анадан. Қазіргі таңдағы қыздардың тәлім тәрбиесінің жордай без болуы, кетіп қалуы ол не нәрседі? Ол әлгі ата-ананың қазіргі таңда жұмыс жасаймыз, нәпақа табамыз дей отырып, жас өсіп жатқан қыздардың, ұлдардың тәлім тәрбиесіне мән бермей қоюы.
сөзімізге дәлел ретінде кейіпкерімізді шақырғым кеп тұр студиямызға. Оқиғасын өз аузынан естейік. Олай болса, алғашқы кейіпкерімізді қарсы алыңыздар. Ардақ, жоғары шығыңыз. Қош келдіңіз, Ардақ, төрлетіңіз. Оқиғаңызды басынан бастап айтып берсеңіз. Ауылдан қашан келдіңіз? Ауылдан келгеніме 5 жылдай болды. Негізі осы қалаға оқуға түсуге келгенмін. Сол жоғары оқу орнына балым жетпей қалғандықтан амал жоқ колледжге түстім. Енді бірінші келгенде үйренсе алмадым, қиын болды, ауылға қайтқым келді. Кейін енді уақыт өте келе қыздармен таныстым, адамдармен араласқаннан кейін үйреніп кеттім. Одан кейін сол жатақханада жаттым, бір бөлмеде 3-ші курстың қызымен бірге жатқан болатын. Ол қыз екеуміз басында жақсы тілдесіп кеттік, қазір де жақсы араласып тұрамыз. Сол кезде маған барлығын көрсетіп, қаланы аралатып, енді білгенше ақылын айтып жүретін. Сол кезде сол қыз бір жұмыс жасайтын, кешке қарай кетіп қалатында, сосын біз сабаққа бара жатқанда келетін, ол қандай жұмыс жасайды бізге айтпайтын. Сонымен кейін білдім, ол қаланың сыртында ойынхана бар, сол ойынханалардың біреуінде дилер болып жұмыс жасайды екен. Сонымен қысқы демалысқа шыққаннан кейін маған да айтты, енді сен де қалсаңшы, ауылдағы жағдайларың да мәз емес қой, анаңа көмектесесің деп. Сонымен анам рұқсатын беріп, сол мен де сол жұмысқа тұрдым. Сонда жас қыздарды ала беремін онда? Ала бергенде ол қыз 2 жылдай жұмыс істеді ғой, содан кейін ол мен айтып қойды да, сол уақытша жұмыс жасайтын қыз бар еді деп, содан кейін түсіністікпен қарап, мен сол жұмысқа алды. Басында үйренсе алмай жүрдім, бірақ кейін үйреніп кеттім дилерлікті. Ол жаққа неше түрлі адам келетін. Енді ол жаққа жақсы, ақшасы көп адамдар келеді ғой. Сондай бір күні бір ер азамат келді, 40 жастар шамасында. Сол бірінші күніден бастап сол менің үстеліме келіп, маған көзін салып жүрген байқадым, бірақ мен оған білдірткен жоқпын. Сол кезде енді біз жұмыста сөйлеспейміз, бір-бірімізбен қатаң ғой, клиенттермен сөйлесуге тіпті болмайды. Содан ол мен жұмыстан күтіп жүретін шыққанымды. Сосын құрып екеуміз шығамыз, екеуміз апарып тастайды, ресторан, кафе, енді жақсы қыдыртатын. Өзі сымбатты, сондай кісі болатын. Жасы 40-тарда дедіңіз, иә? Сіздің жасыңыз ол кезде нешеде? Менің жасым ол кезде 20-ға толмаған ғой. 19. Жаңадан ғана оқуға түскен кезіңіз еді ғой? Иә. Несімен қызықтырды сонда ол ер азамат үлкен? Шынымды айтсам білмеймін, балалық болды ма, әйтеуір өзім жақсы көріп, ұнаттым. Сол енді кафелерге барғаннан кейін сол бауыр басып қалдым ба? Мінезін жақсы көрдіңіз ба? Өзін жақсы көрдіңіз ба? Ақшасын жақсы көрдіңіз ба? Қымбат көлігін жақсы көрдіңіз ба? Соның барлығын қызыққан шығармын. Иә, өзіме жағдай жасап тұрғаннан кейін, кафеге барғаннан кейін. Дәл сол 40 жастағы жігітпен бірге жас жігіттер де ол жерге барып тұратын шығар, сіз жұмыс істейтін жаңағы ойынханаға. Ол жерде жас жігіттер болған жоқ па, сізге көңіл білдірген, көз қырын салған? Енді салғандар болады ғой, бірақ ол кісі бірден әрекетке көшті ма білмеймін. Сол сізге әрекеті де ұнаған ғой. Иә, ресторанға неге барып, содан кейін көзім одан басқа ешкімді көрмей қалды. Сонымен ол кісінің ойы не еді? Отбасы бар ма еді? Сізге үйленейік, қосылайық деп айтты ма? Жоқ, олай айтқан жоқ. Мен отбасы туралы сұрағанымда ол ажырасып кеткенмін деді. Мен оған сендім, мен жақсы көргендіктен ба, сендім. Ал сіз жақсы көріп қапсыз, иә? Сонда сөйтіп ажырасып кеткенмін деді. Сонымен бір күні енді жұмыстан тағы да күтіп тұрды мені. Сол кезде құрбым екеуміз шығатынбыз ғой күнде. Ол кезде құрбым шыға алмай қалды да жұмыстан. Өзім шықтым, ол сол кезде жұмыста қалып қойды бір себептермен. Сол күні екеуміз кафеге бардық, ішімдік іштік. Ішімдікті бұрын ауылда ішуші ме едіңіз? Жоқ. Содан соң қонақ үйге бардық. Арғы жағын айтпай қойыңыз. Ар жағы түсінікті ғой, қонақ үйден кейін шаруа қалай болатыны. Одан кейін оқудан шықтыңыз ба, әлде жалғастырып жұмысыңызды жалғастырып жүре бердіңіз бе? Одан кейін жұмыстан шығып кеттім. Негізі ауырып жүрдім да денсаулығыма байланысты. Сөйтсе мен дәрігерге барғанда бір ақ білдім, аяғым ауыр екен. Одан кейін ол кісіні таппай қалдық, құрбым көмектескен болатын, іздедік, бірақ ақыр соңында таптық қой. Тапқанымыз бекер болды, ол мені алдаған екен да, отбасы болып шықты. Сонымен баладан бас тартты, мен айтқан болатынмын аяғым ауыр. Сонымен ол кісінің жұбайы шу шығарып, мен оқудан шығарам, жөніңмен кет,
алдырып таста акча беремиз деп сомен курбум көндүрдү акчаны алып кетейик деп сомен окуудан чыккан жокпун. Муну жакшы көргөндүктөн баланы алдатууга кыймадым. Балаңыз бар го демек азыр. Нечеде азыр балаңыз? Балам жок содан кийин энди окуумду жалгастырайын деп эмчеканга сол кезде сессиянын кези болотун, сол кезде дайындалып китапканада отурган кеч чыктым да сол күнү. Сөйтип сессияны ойлоп келе жатканда жолдон багдаршамдын кызыл түсүн байкамай калып, жол апатына түшүп, сол көлүк какып кетти. Көлүк какып кеткенден кийин ауруканадан эсимди жыйсам ауруканада жатыр экем. Баламдан айрылып калыптым. Энди осы жагдайлардын барлыгына курбум менен араласып жүрүм дейсиз әлі күнге дейін. Кінәлемайсыз ба оны? Басында кінәлеп көргім келмеген рас, бірақ кейіннен ойладым, оның не кінәсі бар, бәріне өзім ғой кінәлі. Ол маған тек жан ашып ақша тапсын деп ойлады ғой. Ата-анам, анам да ар жақта бір өзі болғандықтан бес баланы бағып отыр. Ата-анаңыз сіздің жағдайыңызды білді ме? Аяғыңыз ауырлағанын, жол апатына түскеніңізді, түсік тастағаныңызды соның салдарынан. Анам ғана бар ғой, енді анама сол жол апаты болған кезде хабарлады. Ол кісі енді бірден емес, кейіннен келді, бірақ бала туралы айтқан жоқпын. Асыл апай, тура бір құдды бір үндінің, түріктің сериалдары сияқты. Қазір қарасақ, қазақтың қарагөз қыздарының тағдыры біз күнде көріп жүрген Бразилияның, түріктің сериалдарына ұқсап бара жатыр. Осы мәселе алаңдата ма сізді? Алаңдатқандағы негізім, ардақ, жаңағы айтқаның сондай жақсы, жаным. Бірақ ана істеген қылығын Құдай ешкімнің ойына оралтып басына келтірмес. Дегенменен сен қазір араласып жүрсең де, ана сенің подругаң, подругаң ба, жолдас ба, қалай екенін мен білмеймін, сол қыздың, сол кісінің қателігі бар. Сені адам сияқты қамқорлық жасаймын дегеннен кейін, саған аяғына дейін қамқорлық жасау керек еді. Неге сенің мысалы сол бір жігіттің сол анасына, мынаусына? Сендер бір күндіктің, бір күндікті ғана ойлайсыңдар, бір күндікті ойлайсыңдар. Білмеген ғой енді, апа, ол жас болған ғой. Жоқ, дұрыс енді, білместік. И жаным, менде қай уаққа шейін, мысалы, одан бұрын бұл ондай нәрсені естіпеді ме? Болмаса ана подругасының екі несіндегі адамды, адам ететін орта, қасыңдағы жолдасың жақсы болса, сен де жақсы боласың. Жаман болса, сен де сол жаман боласың. Көрдің ба ананы? Мен де әдейі бұл сенің жаныңды ауыртайын деп отырған жоқпын, бірақ сенің жап-жас болып алып сонда жолға. И жаным, сен сонда не біледі бұл? Ана, мен енді Құдай өзі кешірсін, егер артық айтып тұрсам, анасы неге сол кезде? Әй қызым, осындай нәрседен аулақ бол деп. Тағы да айтамын, жаным тәрбие болу керек. Сендер, сенсеңдер, біз анасыз өстік. Анамыз 3 жасымда менің анам қайтыс болған. Алтаумыз, үш ұл, үш қызбыз. Сонда біздің әкеміз бізді тәрбиеледі. Біз далаға шыққанда әкем айтатын қазақша сөйлеңдер, үйге кіргенде әзірбайжанша сөйлеңдер. Келім кетімнен ұят болады деді. Сонда көрдің бе, біз анасыз өсіп, әкеміз бізге ондай қатты бір нәрсені айтқан жоқ. Адамда не де болса, адами сана болу керек. Кейіпкеріміздің өзінен сұрайықшы, апай. Сіздің ата-анаңыз, жаңа анам ғана бар дедіңіз ғой, анаңыздың айтқан өсиеттерінен, сөздерінен, тәрбиесінен құлағыңызда бірдеңе қалды ма? Не айтушы еді, қалай тәрбиелеуші еді? Қалды. Мен енді анама кінә артпаймын, барынша тәрбие берді ғой. Менің артымда 5 бауырым бар, сондықтан маған сенді ғой ол. Енді үйдің үлкені барлығын біледі деп ойлады, мен ол кісінің сенімін ақтай алмадым. А өзіңізден кейін 5 бауырыңыз бар демек, иә? Әкелеріңіз қайда сонда? Әкем мен мектеп бітірген жылы қайтыс болып кеткен, аяқ астынан. Ортамызда ер азаматтардың өкілі отыр, Дәулет аға. Жаңа бұл қызымыз айтып отыр, кейіпкеріміз 40-тан асқан ер азаматпен жолығып, тағдырым осындайға ұшырады деп. Жалпы ер жігіттердің осындай бір мінезі біздің қоғамда кездеседі. Жас қыздарға қылмыңдап, барынша басын айналдырып, теріс жолға түсіретіндер де сол көбінесе. Аңқау бала мысалы ауылдан келген арасында. Қымбат көлігімен алдайды, қалтасындағы ақшасымен алдайды, тәжірибелі, тілі ұзын, сөзі ұзын, айым күнім жаным дейді, оған алданып қалады қыздар. Өзіңіз осы орайда жігіттер тарапының бір мінезін ашып беріңіз. Мен дәл осы оқиға мен бір жазған өлеңімді есіме түсіріп отыр. Осыдан
20 жылдың алдында жазған едім. Өлеңнің тағырыбы «Қыз құласа» деп аталады. Соның енді қалған шумақтар әзір есіме түскен жоқ, бірақ ішінде бір шумағы есіме түсіп отырды. Қаптап жүрген заманда құзғын аса, кетіп бара жатырмыз мұзды баса, қансырайды ұлтымның қасиеті ең алдымен азғындап «Қыз құласа» деп аталатын. Сонда мен осы жерде екі нәрсе бар. Бірі қыз құламау керек деген үлкен жағындай немен жазылған, мен сөздің бірінші жолында мындай нәрсе бар. Қаптап жүрген заманда құзғын аса деген сөз бар. Көп құзғындар. Өте мол құзғындар қаптап жүргенде, қызым абайла. Табаныңда мұз, төбеңде құзғын. Осы екі ортада кетіп бара жатсың. Мұзға да тайма, құзғынға да сақ бол. Сақ бол, елдірме дедім. Сонда мен еркектерді осыны жоқта мен бір интернет парақшамда және әлеуметтік желіде жаздым. Егер енді оны оқығандар болса білет деп ойлаймын. Еркектерді екі топқа бөлем. Адамдар және құзғындар деп бөлем. Мен өзім еркекпін. Сөйте тұра мен еркектерді екі топқа бөлем. Адамдар және құзғындар деп бөлем. Адамдар иманды, ізгі жолда жүрген, мейір махаббатқа толы, әкесін көрген, шешесін көрген текті және кез келген қызды қарындасым деп аялайтын. Кез келген әйелді менің анам деп аялайтын еркектерді адам тобына қосамда, ал енді әйел біткеннің бәрін нәпсінің жемі деп ойлайтын, қыз біткеннің бәрін бір күн қызық деп бағалайтын еркектерді құзғын деймін. Ал ол құзғындар мәнсәптілердің арасынан көп шығады, байчикештердің арасынан көп шығады, жуан жұдырықтардың арасынан көп шығады, тексіздердің арасынан көп шығады, шаталардың арасынан көп шығады. Сондықтан Құдай қыздарымызды құзғындардан сақтасын. Бүгінгі күнде де біз сол құзғындардың ортасында жүрміз. Қоғам құзғындарға толы. Іліп кеткісі келеді. Бір күнгі нәпсісіне жеметкісі келеді. Міне осындай аяулы қарындастарымызды, әлсіз адамды қолдап қорғаудың орнына, әлсіз адамды мазаққа айландыру, арын таптау, құзғынның ісі болмағанда ненің ісі болады? Қошемет. Рахмет, Дәулетбек аға. Бағдат ханым, енді сіз өрімді екі қыз тәрбиеледіңіз. Екі қызыңыз да өзіңіз сияқты артыңыздан еріп халыққа танымал болды. Жалпы қателік неден кетті деп ойлайсыз осы біздің кейіпкеріміздің өмірінде? Жаңа Дәулет кереметтей жақсы айтып отыр. Небір еркектер бар қазір, тіпті 40-тағы емес 70-тегі шалдарды мен көрдім. Қасына жас қыздарды осы бір ескек кетсек, бір пайдалансақ деген сияқты ниеттері бар. Соларды көргенде осыған не жоқ екен, осы немере тәрбиелемей отыр ма? Мұның қызы жоқ па? Ол көп әңгіме айттың, соның ішінде тексіз деген нәрсе айттыңыз, иә? Нағыз сол тексіздер. Үлкен қызметке жыл бостанып, бейтіп қызметке кіріп алады да, соның кейін қалтасы ақшаға толғаннан кейін барып, енді не істеуім керек? Көп қой, көп қой. Енді менің жан жағымды жөндеп, жас қыздарменен ойын күлкіге. Ал енді біздің ақымақтар, жәп-жәс олар не біледі мынау? Тіп дейтін тай болып ауылдан келді, мүмкін оны бас кезінде аға ретінде, ой аға деп жаңағы кішіпейілділік танытып оған ілескен шығар. Ал енді біз көбіне қыздарды кінәлай береміз. Ол бейшаралар әлгі торғайдың балапанындай ғой. Енді ғана үлкен кісілер ақылы бар, ол қыз асырамай ма? Оның баласы жоқ па? Ертеңгі күні дәл осындай күйге ұшырайтын. Оның немересі жоқ па? Үлкен жас үлкендеу болса. Нағыз оңбаған сол ер азаматтар. Тексіздер, ұятсыздар. Осылар осындай баланы алдап, сулап, соны ақша беріп, тіпті бейтіп ақшаны көрсетіп, енді қыздар, ақылды болыңдар, бәрлік қыздарға айтатын. Осындай жаңағы айтып отқан құзғындар міне, құзғындар жолдарыңдар арасында да көп, абай болыңдар, соны аналар ылғи айтып отыру керек. Қазіргі заман өте қиын заман болды. Көп қыздар қазір, жәп-жәс, әдемі сүйріктей қыздар баратта көрінген 50-60-тағы шалдың қойнына кіріп кетеді. Жағдайларын жасап алады. Ал арсыздық, намыс деген қайда сонда? Өз әрекетімен, өз бейнетіменен сол күнге жетеді ғой. Неге асығады? Мен соған таңғалам осы. Неге асығады? Тіпті көп адамдар бар енді. Шаруасын бітіріп жаңа квартирасын алып алады. Бір көйлек әперсе де соны пайда көреді. Жаңа мороженое әперсе де пайда көреді ғой соны. Неге үйтеді? Қызда намыс қайда? Намыс. Намысты былайықшы қыздар. Thank you.
Ардақ, одан кейінгі тағдырыңыз қалай қалыптасты, оқуыңызды бітірдіңіз, жарайды. Тұрмыс құрдыңыз ба? Оқуымды бітіргеннен кейін, енді екі шайдан кейін бір жігітпен тұрмыс құрдым. Тұрмыс құрғанда азаматтық некеде тұрдық, бірақ ол бала көтере алмағандықтан мен заңды түрде үйленбейтінін бірден айтты, ашып. Одан кейін енді ол мен де жараспадым, осы жақында ажырасып кеттік. Мен бала көтере алмайтын болғаннан кейін. Енді қандай жаңағы жігіт мұның өміріне қандай зиян жасады? Балта шапты. Талай әйелге барған шығар, талай әйелден талай қызы бар шығар деп ойлаймын. Ол жүргіш адам сол жүргістігін жасайды. Асыл апай, біз қазақта бір сөз бар ғой, қыздың өз үйде қылығы түзде деген. Дегенмен үйдегі тәрбиемізде біз нені бірінші кезекте басшылыққа алуымыз керек? Әй дейтін әже, қой дейтін қожа қандай болу керек? Мен енді осында сол қызына, қызын сақтандыра білу керек жаным. Қызына, қыздың, жаңа қазақтың қызынарға, ұлынарға балағанда, ей, арлы бол, намысты бол, сен ертең сенің жаман бір нәрсе болса, бізге кірі-кірі келтіресің. Сондықтан менің жалпы бір қазақ қызын ерекше мәпелеп өсіріп, төріне отырғызған жаңағы менің үкінің балапанындайғын мәпелеген, енді сол мәпелегенде осыған өзіңнің ұлтыңның ата бабаңнан келе жатқан сол әдет құрып салтыңды сақта деген тәрбие беру керек жандарым. Мен білем ондай қиындылық. Жаңағы бір ақшаға бір көйлекті мен кем киер едім, бір жалаңаш қалмай әйтеуір жүрсем де, бірақ ондай неге, осында не ар, намыс деген нәрсе. Ол еш болмаса сен ана әке шешеңнің арын ойла, сен туысқаныңның арын ойла, сен халқыңның арын ойла. Әй, мына қазақ деген атқа мен осылай кірген. Қараш, өзінің өміріне, енді мен ана, менің қазағымның жігіттердің өзінде де ар намыс жоқ. Дұрыс айтасыз апай, өзінде ары жоқ, өзінде намысы жоқ адам өзгенің намысын қайдан ойласын? Құрметті көрермендер, көбінесе қоғам құртады, орта құртады, заманауилық құртады, жаңа қыздарды үгіттейтін, сондай бір көз жауын алатын, қыздардың қазіргі киініп жүргені болсын, көлікпен жүргені басқа да құртады, ортасы құртады, темекі тартып бір-бірін тартады деген сөз көп шығып кетті. Бірақ та қалада тұрса да биязылығын сақтай білген, инноваттылығын сақтай білген, ондай жолмен жүрмеймін деген қыздар да бар екен, қаланың қыздары бар екен. Сол кейіпкерімізді ортамызға шақыруға болады қазір. Бүгінде көпшіліктің санасында қаланың қыздары ауылдың қыздарына қарағанда қыдырғыш келеді, тәрбиесі аздау болады деген пікір қалыптасып қалған. Ал туғаннан қалада өскен біздің бүгінгі кейіпкеріміз Ақбота Байсары бұл пікірмен мүлдем келіспейді. Қыз баланың иманды, инабатты болуы оның өскен жерін емес, араласатын ортасына және ата-анасы берген тәрбиесіне байланысты дейді ол. Біз болашақ ана ретінде, біз болашақ сәбилерімізге өзіміз мысалы темекі шегіп жүріп, клубтарға барып немесе ішіп жүріп, біз болашақ сәбиімізге қалай тәрбие береміз? Ол темекі шегіп жатса, сен мен темекі шекпе деп айта алмаймын ғой, өзім темекі шегіп тұрып. Сол сияқты ондай шылым немесе басқа да зиянды заттар немесе басқа да қоршаған ортамызда болып жатқан зиянды нәрселерден аулақ болуымыз керек деп ойлаймын. Қарсы алыңыздар Ақбота Байсарова. Қош келдіңіз Ақбота. Сіздің ойыңызша қаланың еркін өскен қыздарда жаңағы өзін кейбір заттардан тия алады деген ұстанымыңыз бар екен, иә? Әрине, біріншіден сәлеметсіздер ме? Әрине, ақылды қыз білімге жүгінер, ақылсыз қыз сөзге ілігер демекші. Ең бірінші біздің дамуымызда ол білім мен тәрбие деп білемін. Мен де өзім қалада өстім. Әрине, қаланың қыздары кішкентайынан бастап, яғни бала бақшаға барғаннан бастап, көптеген факультативтерге, қосымша үйірмелерге барып, жан жақты дамып өседі. Яғни осы қаланың қазір кезде заманымыз күнде дамып жатыр ғой, соған байланысты біз де сонымен бірге күнде дамып жатырмыз. Ал
кейбір ауылдан келген қыздар, яғни ауылдан үлкен мынандай мегаполиске келген кезде, яғни барлығы оларға қызық көрінеді, барлығын білгісі келеді. Әрине, кейіпкеріміз сияқты білім алу үшін келіп, бізде білім аламыз, оқимыз, дамимыз деп келетін қыздар да бар арасында, бірақ жаңағы бұзылып жататын қыздар да кездеседі. Әрине, жаңағы соның ішінде жаңағы темекі шегіп, басқа да жаман қылықтарға ұшырайды осына салдарынан. Әрине, бұның себебі ауылдың қыздары көбінесе сенгіш келеді, яғни адамдардың барлығына сене береді, яғни өмірде жақсы адамның аңқау, сеніп қалады, аңғал келеді. Яғни бұл жерде білу керек өмірде жақсының да, жаманның да болатын деп ойлаймын өзім. Рахмет. Енді өзіңіз темекі шегіп көрдіңіз ба? Жоқ, ондай әдетім жоқ. Шарап шегіп көрген жоқсыз ба? Ондай әдетім жоқ. Құрбыларыңыздың ішінде көп шығар? Жоқ, мен өзім құрбыларым ондай араласатын қыздарым ондай болмағаннан кейін мен де ондай болмаймын. Яғни ең бірінші қыз бала болып өсе бастағаннан кейін, немесе басқа жерге барғаннан кейін ол ортаң дұрыс болу керек деп ойлаймын. Орта дұрыс болса, сіз оған байланысты өсіп тамыз. Ортаны өзің таңдадың ба? Жоқ, әлде өз солай бұйырды ма? Өзім сондай болғасын, сондай қыздар кезіккен шығар. Жағынан балықшы балықшын алыстан таниды дейді ғой, кей адамдар болады. Расында өздері сондай бір ортаға бейім болып тұрады. Ал кей адамдар өздері бір түзу ортаға бейім болады. Саған бағыт бағдар берді ма? Әрине. Үйден ана табалдырықты аттағаннан кейін не істеді саған? Әрине, анам әрдайым, яғни мынау болады, мынау болмайды деп тыйым салып отырады. Мысалы, мынандай қылықтарға баруға болмайды, сен көшеде жүрген кезде жаңағы үлкендердің жолын кеспе, көшеде қатты күлуге болмайды деген сияқты көптеген тыйымдарды айтып отырады. Сонымен қарай, яғни ары қарай дамуына да үлес қосады. Біз осы жаңағы асыл апай, қызға қырық үйден тыйым деп көбінесе кейіпкеріміз сияқты ауылдан келген қыздар бұйығы өседі, ұяң өседі, ұялшақ болады, аңқау болады. Ал жаңағы сыртқа шыққаннан кейін қалалық кейіпкеріміз сияқты өзге өмір барын білмейді. Біз тым ауылда болсын, қалада болсын, тым жаңағы бір шеңбердің ішінде тәрбиелеп, басқа өмір барын санасына сіңіре бермейміз ғой деймін, мүмкін содан да қателесіп жататын шығар. Содан қателесетініміз біздің қыздарымыз кішкене мына өмірге, мен өзім кейбірде ойланып қалдым да, осы екі қызды былай істеу керек, былай деп қатал ылғи бүйтіп отырдым. Сен мені ылғи қатал ұстадың. Біз оқудан басқа дін білмей қалдық деп үлкен қызымды ренжиді. Мен айтамын, білудің қажеті жоқ, ол өмір үйретеді. А біз неге бұл екенін білмеймін, әйтеуір асығамыз. Асығамыз. Асығамыз да жаңағындайға ұрынамыз. Енді менің қызымдарым да кейбірде айтып қалып жатады, бірақ айтамын, ол биязылықтан, адамгершіліктен, жақсы болудан зиян шеккен адам болған жоқсың. Зато мен ешқандай жаман пікір естімеймін сендер туралы. Құдайға шүкір, әйтеуір мен екі қызым туралы сенің қыздарың бүйтіпті деген сөзді кішкентай кезінде ойнап жүргенде кішкентай қызға балалар тиіскен ғой, сонда барыпты да айшай жоқ, барып ананы ұрған ғой. Енді әке шешелер келмей ма, менің баламды ұрып кетіпті, бүйтіп кетті, ал не үшін ұрды, ал давай мына жерде ашып алайық. Сөйтсем ана баланікі қателік негізі. Сол кезде енді менің қызымдікі дұрыс болып тұр. Үндемей тұрсам, шешесі келіп бажылдады ғой. Сол кезде қызым менің ана шешесіне қатты айқайлап сөйледі. Сіздікі мынандай деп кәдімгідей бажылдап жатыр да. Сол жерде шапалақпен бір тартында үйге алып кеттім болды. Үндеген жоқпын. Үйге алып бардым да ай кеп ұрдым мен. Білмеймін мен неге ашуланып кеттім да, неге үлкен кісінің бетіне қарап сұрайсың? Мен тұрмын ғой сол жерде. Мен ақ сөйлеп сені арашалап алатын едім ғой. Мәселе сонда ғой, енді кішкентайдың бетіне қарап сөйлемеу бәленің бәрі сол жерден басталады. Енді мен екі қызым жайлы әйтеуір мен жаман сөз естіген жоқпын. Естіген жоқпын. Мүмкін кейбір жерлері кем шығар, мүмкін артық жерлері бар шығар. Бірақ әзірге өмірге кейбірде ана жылдым-жылдым бүйтіп кетпейтініне өкініп қалады. Кейбіреулер біз аңқайып жүргенде бүйтіп кетті, сөйтіп кетті, еш нәрсе емес. Рахмет, Бағдат апай. Жалпы енді бағанан бері сараптап отырмыз ғой, бұның енді кішкене бір қоғамдық әлеуметтік жағдайына да бір ой жүгірткен дұрыс сияқты. Негізі мейлі ер жігіт болсын, мейлі қыздар болсын, екі нәрсе сақтайды енді. Біреусі имани тәлім тәрбиенің сенім мәселесі сақтайды адамдарды. Екіншісі ұлттық тәлім тәрбиенің өзінің қағидалары мен ережелері бар. Әрбір ұлтта өзінің институты бар, ұлттық институттар бар, немесе отбасылық институттар бар. Осы екі нәрсе сақтайды. Көбінде осы екі нәрсе бұзыла бастағанда ұрпақ бұзыла бастайды.
Мысалы, атеистік қоғам енді біз бір ғасырға жуық атеистік қоғамда өмір сүргендіктен, енді осы құдайсыздықтың да салдары біздің ұрпаққа тиіп жатыр. Біздің ұрпақтың да әр түрлі мінезге кетіп қалуы, жолдан тайып кетуіне осы имансыздық пен дінсіздіктің де бірінші әсері бар. Екінші енді бізге дүбәралық бір не қалтасты біз. Отбасылық тән тәрбиемізбен біздің бұны ұлттық нелерімізге... Жахандану деп батыстың бір несі келді ғой бізге? Батыстың ағымы келді. Батыс келді, орекеңдер келді, қытекеңдер келді деген сияқты. Басқа ұлттардың жағымсыз мінездерге бізге араласты. Араласты да біздің ұрпағымызға, әулетімізге зиян тигізіп жатыр. Енді үшінші бір нәрсе бар, кедейшілік. Үшінші кедейшілік. Бұл енді кедейшілік болғаннан кейін жаңағы көріп отырмыз ғой, жігіттерде, қыздарда қалаға келген кезде жақсы нәрсемен келеді. Шіркін-ай, әке-шешеме көмегім тисе, бауырларыма көмегім тисе, мен соларға бір жәрдемім болса деп оқығысы келеді, жұмыс істеп ақша тапқысы келеді да, осы кедейшіліктің қасіретінен жаңағы қақпандарға түсіп қалады. Иә. Сонан кейін тағы төртінші бұның әсері бар, жаңағы неде? Надандық пен жаңағы білімсіздік та, толық дүниеге былай баға бере алмайды. Ақ пен қараны толық ажырата алмайды. Ақ пен қараны ажырататындай білім, қабілет, ақыл әлі толық қалыптаспаған. Бұл айтқанда надандықтан. Осындай себептерден және де құрылған жолында қалың қақпандар бар да. Сол айланып өтуге үлгірмейді. Бір қақпандан айланып өтсе, екінші қақпанға сарт еткізіп жаңағы түсіп қалады. Түсіп қалады. Рахмет, Дәулетбек аға. Енді Ақбота, өзіңнің құрбыларыңның ішінде де бар шығар. Қазір ауылдың қызы келеді де қалаға. Қаланың жігітіне күйеуге тигісі келеді, ал қаланың қыздары шетелдің жігітіне күйеуге тигісі келеді. Сенде сондай ой жоқ па? Ондайлар қыздардың өздерінің санасына байланысты ғой. Әрине, қалаға келген соң, осы қалада қалғысы келеді, үлкен жерде, дамыған жерде, қаланың жігітіне тұрмысқа шыққысы келеді. Әрине, жаңағы маңдайына жазылған тағдыры болса шығады ғой, ал кейбір қыздар алдан қалып жатады осындай оймен алданып қалып жатады. Ал енді қаланың қыздары шетелдік, оған мен қонша қосыла бермеймін. Яғни біз қазақ болып туған соң осы өзіміз қазақи болмысымызды әрқашан сақтауымыз керек деп ойлаймын. Сен қосылмайтыныңды біліп тұрмыз біз. Құрбыларың арасында көп па деймін сонда? Жоқ, ондай жоқ. Ал енді бұл тақырыпты қаза берсек, шегі жоқ. Енді бұған білек сыбана кірісуіміз керек. Жүректі ауырта бермей, қоғам болып кірісуіміз керек. Ал құрметті қонақтар, келгендеріңізге көп-көп рахмет. Асыл апай, бір ауыз пікіріңізді білдіріңіз. Қорытайық бүгінгі бағдарламаны. Менің ең айтатыным, қызымыз шын мәнінде арлы, намысты болса, ал жігіттеріміз қазақ жігітін нарға балаған. Сол жігіттер де қыздарды қайта қорғап, қолдап, қолпаштап, соларға атына кір келтірмейтіндей, солардың арына дақ түсірмейтіндей қорғаушысы болу керек қой, қорғаны болу керек азаматтарымыз. Ол бір күнгі қызыққа қызықтамай, қыздарымызда есті, арлы, намысты болу керек. Рахмет. Рахмет. Енді бәріміздің де осы асыл апайдың ойына қосыламыз. Біздерді кішкентай кезімізде, тәрбиелеген кезде ер азамат, жігіт деген ол ер азамат асқар тау, сенің қорғанышың, сенің кәдімгі сені қорғаушы, ол мына солдатқа барады, сені қорғап жүреді деген сияқты. Ылғи де сондай сөздерді көбірек еститінбіз да. Ал енді қыз бала қырық үйден түю деп бекер айтпаған. Намысты болсын қыздарымыз. Қыздар ең керегі әркім өз елінің патриоты болу керек. Дәулетбек аға. Жақсы, рахмет. Енді балапан ұядан нені көрсе ұшқанда соны іледі дейді. Мен сөзімнің басында айтып едім, тағы ата-анаға тоқтаймын. Ата-анасы тәрбиелі болса, ата-анасы текті болса, ол отбасының ұрпақтары сөзсіз тура бағытта болады. Ал енді кездейсоқ кездесетін жаңағы тағдырлар, ол енді Құдайдың қолында. Бірақ негізі ниеті түзу болса, ол дұрыс болады. Енді бұрынғылардан қалған сөз бар ғой. Сақтана білсең сақтайды деген. Сондықтан мейлі ұл болсын, мейлі қыз болсын, жамандықтан барынша сақтану керек. Сонда ғана біз сау сәлемет бейбіт заманда өтеміз ғой деп ойлаймын. Аяғын көріп асын іш, анасын көріп қызын ал деп босқа айтпаған. Қазақ ұл қоныс, қыз өріс деген, соны еш уақытта ұмытпау керек. Ол қорған болу керек. Қыз қанаты болып,
өрісін кеңейте білу керек, соны еш уақытта ұмытпауға тиісті деп өзім ойлаймын. Қуаныш қаланың қызы болсын мейлі, даланың қызы болсын мейлі, барлығы да бір қазақтың қызы емес пе? Дұрыс айтасыз, Сәуле ханым. Қазақтың жақсы сөзін тағы да бір қайталай кетейік. Қызға 40 үйден тыю дейді, қыздың қылығы түзде дейді. Бұлай айтамыз, бұлай айтамыз, бірақ барлығы да сайып келгенде тағдырға келіп тіреледі. Қазақтың қыздарының тағдыры баянды болғай. Ал иманды да ибалы қазақ қызы болса, біздің қазақ елінің болашағы да жарқын болары анық. Бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.